Елеркесі Ерік бүгін осындай атаумен Қызылжар төрінде жерлес ақын, драматург, аудармашы Ерік Асқаровтың 60 жылдық мерейтойына арналған аймақаралық мүшайра өтті. Жыр додасына 5 облыстан ойы ұшқыр, қаламы қарымды 12 жас өнерпаз қатысты. Олар шара барысында 3 бірдей жүрекжарды туындыларын оқып, Қазылар алқасының бағасына ие болды. Қазір Ерік Асқаровтың 60 жылдық мерейтойына арналған аймақаралық мүшайраның екінші кезең өтеді. Алғашқы турда Қазылар алқасы 35-ке жуық жас ақынның 50-ден аса өлеңін қарапты. Олардың ішінен үздіктерін таңдап, өздерін Қызылжарға өнер көрсетуге шақырған екен. Бірінші этапта виртуально өтті, балалар өздерінің өлеңдерін бізге жіберіп, бізге жюриіміз таңдап алған 12 жұмыс бар, 12 баланы қатысу үшін шақырып отырмыз. Бүгінгі мүшайрада олар өздерінің үш өлеңдерін оқып береді. Бірінші өлең ол Ерік Асқаровтың біздің жерлесімізге арналған шығармалары. Оған қоса ақындар рухани жаңғыру бағдарламасына қатысты және еркін тақырыптағы өлеңдерін оқуға тиісті. Бұл талапты алғашқылардың бірі болып, қостанайлық Жауынбай Жылқыбайұлы орындады. Өзі елін ергерек Нарғасқанын, елдің мұнын айтудан талмас жағын, айтыстан суырылып шыққан кезде тілін қылыш болған ет алдаспанын. 17 жастағы бозбала Ерік Асқаровқа арнаған туындысында біраз жайттарға тоқталыпты. Марқұмның от ауыз, орақ тілді ақын болғанын, туған жерін сүйгенін, шығармаларының маңыздылығын қара өлеңге сыйғызыпты. Дарынды жас мұндай еңбекті жазу үшін көп ізденгендігін айтады. Ерік Асқаровқа жазылған өлеңде ең басында оның өмірімен, өмірлік жағдайымен таныс болып, оның жұбайынан берген сұхбаттарын көрді, жаңағы барлық зерттедім, одан кейін зерттегеннен кейін соны жаздым, қарапайым тілде жаңағы айтыстарын көріп жаздым. Өлеңдерім басылымда шығып тұрады, ол жаңағы мектеп оқыған жасымнан бары шығып келе жатыр. Ол жаңағы өзімнің Амангелді Арай деген газет бар, осы Амангелді ауданында сол газетке шықты. Және де осы 11-ші сынып оқып жүрген кезде, Махамбет оқуына қатысқан кезде кітабым шықты, «Балғын жыр» деген. Аймақаралық мүшайраға Қостанаймен қатар Павлодар, Ақмола, Қарағанды және солтүстік Қазақстан облыстарының жастары келіп отыр. Шарада олар да ортаға шығып, Қазылар алқасының бағасына ие болды. Бұдан бөлек жыр додасы барысында жиналғандар мен ақындар Ерік Асқаровқа арналған көрмені де тамашалай алды. Онда көрермен назарына біртуар перзенттің жары ұсынған 80-нен аса жәдігер қойылды. Бұл дүниелердің арасында өлеңдер, жеке заттар, шығармалармен қатар қызықты деректер де бар. Ерік ағамыз ақындықтан бөлек ол кісі шағын әңгімелерді жазған, одан кейін мынау грузин халықтарының, якут халықтарының пьесаларын біздің өзіміздің қазақ тіліне тәржімалаған. Қазіргі күні театрларымызда ол спектакльдер орындалып жүр. Одан кейін Оралхан Бөкейдің «Қары қызы» және Сәкен Сейфуллиннің «Көкшетау» поэмасына фильм түсірген. Енді осындай іс-шаралар көбірек өткізіліп, жастарымыз соған қызығушылықпен қатысса деген тілегіміз бар. Айта кетейік, мүшайраның жалпы жүлде қоры 500 мың теңгені құрады. Шара соңында қатысушылардың барлығы бағалы сыйлықтармен марапатталды. Байболат Бектемірұлы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.